қазақстанда медициналық сақтандыруы жоқ адамдарға көлік жүргізуге тыйым салынуы мүмкін бұл туралы денсаулық сақтау министрі ажар ғиният мәжілісте өтіп жатқан үкімет сағатында мәлімдеді оның айтуынша бұл жүйедегі қаржы шығындарына тікелей байланысты әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры алдағы уақытта өз міндеттемелерін толық орындай алмауы мүмкін осыған байланысты сақтандыруы жоқ адамдарға медициналық және онымен байланысты мемлекеттік қызметтерге бірқатар шектеулер енгізу ұсынылады оның айтуынша егер бұл шарт орындалса қордың қаржылық тұрақтылығы сақталады айта кетейік қазақстандықтардың үш бүтін миллионға жуығының медициналық сақтандырылуы жоқ көрінеді